Үшінші мегаполисте жарты жыл ішінде қалалық орта сапасы және бақылау басқармасы тарапынан 191 құрылыс нысанына 91 миллион 800 мың теңгеге әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылды. Оның басым бөлігін заңсыз салынған нысандар құраған. Басқарманың басты бағыттарының бірі құрылыс және сәулет нормаларының бұзылуын анықтау. Ал бүгінгі таңда Шымкентте мұндай жағдайлар күн санап бартып келеді. Бұл туралы басқарма басшысы Нұрдәулет Құрбанбекұлы мәлімдеді. Яғни 81 миллионға айыппұлдар салынғанын көрсеңіздер болады. Дәл сонда құрылыс сапасына қатысты 17 құрылыс нысандарына айыппұлдар салынды. Бұдан басқа бізде үлестік қатысушыларға қатысты дейді, яғни қалада үлестік құқықтары жоқ тұрғын үйлерге байланысты шара көру жұмыстары жүргізілді. Сәулет басқармасының хаттары негізінде 9 тұрғын үй кешеніне айыппұл салынды 4,140 мың теңгеге. Басқарма қызметінің тағы бір бағыты қала тұрғындарының жайлы өмір сүруін қамтамасыз етуге арналған техниканың жұмысқа жарамдылығын қадағалау. Ыстық ауа райы мен электр қуатының үзілуіне байланысты соңғы уақытта лифтіде тұрып қалған тұрғындардың көмекке шақыруы жиілеп кетті дейді басқарма басшысы. Мамандар мұндай жағдайда сабыр сақтап көмекке шақыру керектігін айтады. Сөзінше лифтпен жабдықталған әрбір үйге тәулік бойы жұмыс істейтін сервистік компания бекітілген. Мысалы, кез келген адам лифтке байланысты лифтің ішінде қалып кетеді, осы тоқтап қалады ғой күн ыстық. Ол қазір күн күн ыстығына байланысты әсіне кешке қарай лифт тоқтап қалды, немесе свет өшіп қалған жағдайда осындай жағдай көп болады. Ол кез келген бала болсын, не болсын, кішкентай үлкен апаларымыз болсын, лифтің ішінде тұрған кезде телефонды білмеуі мүмкін, диспетчер нөмірін білмеуі мүмкін. Сондықтан бәріміз білетіндей айкөмектің нөмірін біледі, 109-ға хабарласады, 109 автоматты түрде жаңағы қайсы үй екенін көрсетіп, адрестері бар, оған біз толық мәліметтерді бергенбіз. Жағдаятты орталықтың қызмет көрсету аясын кеңейту мақсатында да басқарма тарапынан бірқатар іс-шаралар жүзеге асырылып жатыр. Мәселен, биылдан бастап ішкі газ жабдықтары бойынша қызмет көрсететін ұйымдар Айкөмек 109 жүйесіне біріктірілді. Енді газ бен оны тарату желілерін жөндеуге қатысты барлық мәселелер тәулік бойы бақылауға алынып, тез арада шешімін табады, дейді мамандар.